Жазира ханымға көп-көп алғыс білдіреміз. Біз бағдарламамызды өнер тақырыбында жалғастырамыз. Ол үшін бізге келіп отырған қонағымыз бар. Таныстырып өтейік, актер Қазақстан жастар одағы серпер сыйлығының лауреаты Әсет Иманғалиұлы. Қош келдіңіз. Рахмет, қош көрдік. Әсет мырза. Әсет мырза менің мұғалімім, ұстаз бен шәкірттің сұхбаты деп қараңыздар. Мына бір марапатқа дүйім жұрт қуанып жатыр. Братислава қаласында 20-шы халықаралық кинофестивалінде Ресей мен қырғызстандық мамандар бірлесіп түсірілген Сүлеймен тауы фильмі. Фильмінде Қарабас рөлін сомдадыңыз. Үздік ер адам бейнесі номинациясын жеңіп алдыңыз. Құттықтаймыз. Рахмет. Үлкен қуаныш. Жалпы бұл бізге бейтаныс фильмді түсірген кімдер? Жалпы айтар ойы не? Осыған тоқталып кетсек бірінші. Барша қазақ еліне қайырлы таң деймін. Бұл фильмді түсірген осы Қырғызстан мемлекеті мен Ресейдің өкілдері, режиссер Ресейден келген Елизавета Стришова деген ханым. Және де бұны таспаға түсірген оператор дейміз ғой. Белгілі бір шетелдегі белгілі бір оператор мистер Тюдор деген азамат түсірді. Және сол түсіру құрамының бәрі Ресейден келген. Тек ойнаған актерлер ғана түсірген жері ол Қырғызстанда, Ош қаласында болды. Және Қазақстаннан мен шақыртылып алдым басты кейіпкерді сомдауға. Міне қазір бізде бейне үзік көрсетіліп жатыр осы фильмдегі сіздің билеп жатқан түсіңіз. Расында да шетелдік мамандар түсірген фильмде жалғыз қазақ болып жүру қаншалық қиын болды? Енді жалпы түсірілім барысында, режиссерлық жұмыстың барысында алғашқы күндер қиындықтар туындаған мойындаймын. Өйткені ол жақтың түсіру мектебі мүлде бөлек. Ал партнерларым жағынан түсінбеушіліктер қатты болды деп айта алмаймын. Өйткені қырғыз қазақ бір туған деп айтамыз. Тілімізді аса қатты екі түрлі емес, енді ұқсастық. Актерлық мектеп бір сияқты? Актерлық мектебіміз де бір. Ол жағынан қатты қиындық туындаған жоқ. Ал түсірілім барысында режиссерлік жұмыс жағынан ғана ең басында сәл қиналғанымды айта аламын. Кейін үйреніп кеттім. Бәрекелді, кино тақырыбына әңгімеміз ауысқаннан кейін осы төңіректе сұрақ қойғым келеді. 4-5 жыл бойы актерліктің қыр-сырын меңгеруге тырысатын балалар, жалпы мысық пен иттің этюдін жасаудан басталады ғой барлығында. 4-5 жыл бойы сол мамандықты үйренеді. Одан кейін фильмге түсетін кезде кәсіби актерлардың алдын танымал вайнерлер орап кетіп жатады. Көбінесе актерлікті оқымағандар. Бұл енді актерліктің оқыған жігіттер мен қыздардың әлсіздігі ме, әлде қалай? Жалпы бұл, жалпы актерлік, ондай үлкен экранға, көркем фильмдерге бару, ол үлкен мектепті талап етеді. Ол үлкен мектепті ұстаздың алдын көрген толық қанды маман, кейбір арзандау жылтыр сондай дүниеге барғысы келмей отырады өзі. Ал енді оған қоса жалқаулықта біздің қанымызда бар. Ал енді мен оларды қатты айтудан аулақпын. Сөкіңіз келмейді. Сөкіңіз келмейді. Олардың да... Стасыз ғой. Ал жағы байнерлер деп жатамыз. Оларды да жалпы мен айтқым келгені 4 жыл бойы оқып осы актер деген мәртебелі атқа ие боламыз. Арнай соны маман деген диплом алып шығамыз, қағаз аламыз. Ал кейбір сондай маман иелер емес азаматтарды қазір кино түсіріп жатыр көп. Менің ойым олардың жанында бір-екі сол мамандықтан иесін білетін біреулерді жинадық та соған қосылып бәрі бірігіп түсіріп отырған сияқты болып көрінеді. Ол біздің елге соншалықты керек па, мен ол жағына аса қатты айта алмаймын. Бірақ негізгі өзінің маманы жасау керек деп ойлаймын. Көркем фильмдерді жалпы фильм түсіру жағынан өзінің шеберлері, мамандары жасау керек негізі. Өсетін ел болатын болсақ. Әсет мырза, бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Алматыдан Дулат есімді көрермен. Ендеше байланысқа қосып жіберсек. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Жоқ, байланысымыз үзіліп кеткен екен. Әңгімемізді әрі қарай жалғастырып едік. Енді көп жылдар бойы театрда қызмет етіп келе жатырсыз.
Жалпы бұл саладағы мақтанатын дүниелерімізді айта кетсек. Қазір енді я бір 13 жылдан астам уақыт болды мен бір өзіміз театрымызда істеп жатқанымызға. Қазіргі таңда Аллаға шүкір театрдың қадамы жақсы. Көп деген жақсы-жақсы жаңалықтарымыз бар. Осы 2-3 айдың көлемінің өзінде 3 бірдей үлкен жаңа қойылымның тұсауын кестік. Және де бұрынғы уақыттардан қарағанда, біраз бұрынғы уақыттардан қарағанда көшіл көреміз қазір Аллаға шүкір көрермендеріміз де толыққанды келіп жатыр. Және де қазір сахнадағы қойылымдар заманауи тұрғыда көркемделіп келе жатыр. Және де шет елдерден бірнеше біздің қойылымдарымыз жүлдеге ие болып келді. Соған қарағанда Аллаға шүкір өсу бар деп айта аламын. Енді мына бір сұрақты қойғым келіп отыр. Қазіргі таңда тек театрда қызмет етіп жамбауға бола ма? Мен өтірік айтқанды аса жақсы көрмейтін адам едім, иә деп айта алмаймын. Енді қосымша еңбектену керек. Қосымша еңбектену керек, қосымша табыс көзін іздеу керек деп ойлаймын. Асабалыққа барған ол бір арзандық сияқты сіздің ойыңыз. Иә, ол енді әрбір студент кезінен бастап өз адам басынан өтетін уақиға ғой. Өнерге келген барлық адам оның иісін иіскеген шығар деп ойлаймын мен. Қадам басқан шығар деп есептеймін, оның ішінде өзім де бармын. Бірақ әзіргі күнде арнайы шақыртылу болмаса мекен саяқ барамын. Жалпы фильмге көп түстіңіз. Отандық сериалдар, фильмдер, шетелден де шақыртып жатсыз. Жалпы фильмге түсу үшін кастингтің табалдырығын тоздыратын актерсіз ба, әлде режиссерлардың тарапынан ұсыныс көп түсе ме? Ол енді мен осында фильмге түскем, осында жүлде алғам, мен шақырмаса бармаймын деген бұл терісті ұғым шығар. Бірақ енді шақырған жерден қалмау керек. Өзіңізге қызық болса жобаға міндетті түрде барасыз, иә, кастингке. Бұл сіз үшін арланатын дүние емес, актер үшін арланатын дүние емес. Әрине, ол енді естігеннен кейін өзіңе қызық болса оған енді бару керек қой. Мені қашан шақырады деп, мені қашан іздейді деп жата беруге де болмайды. Жалпы актерлік өзі жалпы ізденістен туатын өнер жолы ғой. Атақ сіз үшін қаншалықты маңызды? Атақсызды әдемі өмір сүруге болады деп ойлаймын. Мен үшін мыңшалықты маңызды деп мен ауыз толтырып кеуде керіп айта алмаймын. Дегенмен ана 16 желтоқсан күні жаппай бізде марапат беріп жатады ғой. Сол кездерде бір шақырту алып қалам ба деген ой бола ма сізде? Немесе ұялы телефонды қарап жатып, әй, мына актер ештеңе істемей осындай атақ алып жүр, қалай деген сияқты әділетсіздік бар ғой бұл жерде деген сияқты ой келе ме сізге? Ол жағыз менің емес, күллі қазаққа келетін ой сияқты менің ойымша. Сол қазақтың ішінде мен де бармын. Еңбегі лайықты бағалану керек әр адамның. Енді иә, әр адамның еңбегі, әр адамның енді лайықты бағасын алу керек қой. Қазір енді бәрі ашық түрде желі, әлеуметтік желі бар, бәрі не істеп жатқанын, не істеп жүргенін бәрі көріп жүр. Жақында елімізде кинематография туралы заң жобасы қабылданды. Ол жерде басқа тілде түсірілген фильмдерді қазақша дубляждау немесе субтитр мен көрсету деген сияқты. Ол қазір күшіне енді, фильмдер қазір астында субтитрмен немесе дубляжбен көрсетіліп жатыр. Сіз қашан бардыңыз соңғы рет фильмге? Мен көп уақытым бола бермегендіктен мен бардым деп айта алмаймын, бірақ естідім оны. Субтитр дегеніміз енді астынан шығып тұрады, ол кездерде үлгере алмай жатады халық оқып, тез кадрларда оны түсіне алмай қалып жатады, және де ол қиындау мәселе сияқты. Ал меніңше дубляж жасау керек оған. Толыққанды қазақ тілінде дубляж жасау керек. Қазір өйткені біздің де балаларға арналған мультиктарымыздың бәрі қазақшаға әдемі аударылып келіп жатыр ғой бәрі. Сол сияқты киномыздың да аударылып халыққа ұсынылғаны дұрыс деп ойлаймын. Иә, дубляж жасау керек дедіңіз, енді өз сөзіңізден ұстайық. Біз сізге бір барша халыққа танымал мультфильмді алып, сол кейіпкерлерге дубляж жасауыңызды сұраймыз. Бұл ойын ретінде.
Қазір ма? Иә, дәл қазір. Экранға назар салыңыз. Ал көрек. Бірет көріп аламыз, одан кейін қайталаймыз. Кеттік. Бұл Мадагаскар мультфильмдегі атақты пингвиндер. Қашу операциясын жасап жатыр. Міне. Ал бұған мен осылардың айтайын ба? Осылардың дауысымен кез келген тақырыпта импровизация. Көріп алдық қой деймін. Негізінде сол төрт пингвиннің әңгімесі, біреуі суға секіріп кетті. Кеттік. Не айтса бүкіл? Мүмкін өзіңіздің достарыңыз жанында. Өзіңізсіз. Кеттік. Алдыңғы қараңдар, Астанаға видеоға түсеміз. Мен де түсінші, мен де. Әй, сен барда тез бір Астанаға құптым қашан келеді екен. Білмейін. Көрмейсіз бе, қар жоқ кетті қой. Ал мына қасық сынып қалды. Қар күреп жатқан қасық қой деймін. Не істесек болады? Әй, сен барда тез арата қасық тауып кел. Қасық тауып келдейін. Қасық тез. Бар, сек. Ал мен не істейін? Ал сен бетің бол жейін. Менің қасында жүрек. Жүр, екеуі суға түсеміз. Балалар көрсін. Бір, екі, үш. Менде қасық бар. Опа. Қасығың қайда? Опмай. Балай билесе қайтеді. Опмай. Сендер де осылай билендер деймін. Осылай билендер. Былай. Әй, тоқта деймін. Мен саған билеватырмын. Тоқта деймін мен саған. Осылай биле. Ерігіп жүрген ешкім жоқ деген сияқты ғой. Иә, өзім барамын да. Мына жерден су ішем шөлдегенде. Қолда ішім болмаса мына фантам екен. Бұл жарайды не болса болсын. Шайқап аламын да. Былай шайқаймын. Шестер ма? Шпистер ма? Өзім іше. Бұт қапты ғой. Жарайды лақта салайыншы. Бәрекелді. Бәрекелді. Оп. Әй, сенде су бар ма? Қасық пешетін су бар ма деймін? Қасық пешетін су? Қасық пешетін су. Қандай су? Қасық мен. Ой, мынау түкпіл дейді. Кеттік. Апа, өзімдік. Әй, тоқташ деймін. Не болды? Қасық пешетін су. Жапшау жың сен. Қасық пешетін су. Я, сен оны білмейсің бе? Береш. Мен саған айтайын. Суды қазір қасық пешу керек. Содан етті қолмен жеу керек. Білесің ба? Жоқ, білмеймін. Одан сорпаны, ожауымен ішу керек. Бәрі сүйтеді, сен оны ешкім етпе жерей ма? Айтпа деймін ешкімге. Ешкімге. Кеттік ба? Кеттік. Ал біз кетеміз. Кеттік. Астана, басқала. Басқала, Астана. Басқала, Астана дейді. Жасап кете берсің қалды. Я, расында шын шебер екеніңізді дәлелдей алдыңыз деп ойлаймыз. Көп-көп рахмет. Расында бұл сізге жасалған тосын жағдай болды. Жалпы қазір кинотеатрлар желісінде қазақша фильмдердің көрсету уақытына халық риза емес болып жататын сәттер өте көп. Өзіңіз балаларыңыз бар ғой, екі ұлыңызбен дәл уақытына түсе алып жатасыз ба? Ол сол шынымен де дәл уақытына бара алмай жатасың, өйткені кейде өзің де жұмыстан кеш шығып қаласың, алтыдан кейін жетіден кейде жұмыстан шықсаңыз, балаларға арналған қойылымның соңғысы бесте бітіп қалып жатады. Қазақшасы, иә. Ол одан кейін жексенбі күндері енді бізден театрда жұмыс істегеннен өкінішке орай біздің демалысымыз дүйсенбіде ғой, білесіз. Базарда қызмет ететіндер, сосын актерлар дүйсенбі демаламыз, дүйсенбі ол балалар сабақта болады, сонымен қиындау болып жатады жағдай. Жалпы балалардың ұйқыға кеткенге дейінгі бір бөлім болса деп ойлаймын. Бәрекелді, енді көш жүре түзеледі дейді ғой. Сізге көп-көп рахмет. Бүгін көп-көп дүниелер айтылды. Көңілімізді көтердіңіз. Мынандай жетістіктеріңіз көп болсын. Сіздің сөреңіз осындай сыйлыққа толсын деген тілек білдіргіміз келеді. Рахмет көп-көп. Құрметті көрермен, біз бағдарламамызды ары қарай таңғы ақпараттан кейін жалғаймыз. Бізбен бірге болыңыздар.